Selam etseme görünmenler, bugün izleyemin Neymar Guy filmini şu olursaydız. Yekim 7-ші жыл, Sally есімді қыз түнде тасталып кеткен үлкен Wester Drumlins деген үйдің шарбағынан асып түсіп үйге кіреді. Үй зәулім болғанымен адамдар оны белгісіз себептермен қашан тастап кеткені көрініп тұр. Қолына фонарь алып, қыз үйді тексеріп, ақтара бастайды. Қыз осы тәрізді тылсым, көне тасталып кеткен жерлерді зерттегенді ұнататын тәрізді. Қыз дуалдағы абойдың біреуіне қарап қалса, абайла деген сөзді көріп қалады. Жыртылған абойды тағы ашып қалса, жылаушы періштелерден абай бол деген сөзді көреді. Ары қарай осы сияқты сақтандырушы сөздер тағы шыға бастайды. Ал біреуінде басыңды и деген сөз көзге түседі. Аяғында қызды таң қалдырған сөз шығады. Sally Sparrow. Бұл оның өзінің есімі. Тағы сөз көреді. Тезірек басыңды и. Сол мезетте қыздың интуициясы іске қосылып, ол басын иіп қалса, шынымен де дуалға тас атылады. Фонарь алып, жан-жағына қараса, тірі жан жоқ. Жаны жоқ, бетін жауып тұрған мүсін ғана тұр. Ал дуалдың ең астынан доктор деген сөз шығады. Кейінірек үйіне келе салып еді, тывыдан бейтаныс біреу тірі қалың келсе, көзіңді жұмба деп беліп айтып жатқанын көреміз. Үйіндегі барлық ТВ, компьютер, планшет барлығынан сол көрінеді. Қызда үрей пайда болып, мәселені құрбысы Catherine Nightingale-мен талқылағысы келіп, оны үйіне барып, азанмен кофе дайындайды. Құрбысына жайттың барлығын айтып, қорқса да, қызығушылық сезімнен артып түсе алмай, келесі күні алдыңғы үйге қайтып келеді. Catherine неге ол мұнда келе дегенде ол, қайғылы жерлерді ұнатамын. Бұл ойланушы адамдардың бақты деп жауап қатады. Құрбысы екеуі өткен түндегі жылаушы пештеге келгенде Sally Catherine-ге мұнамысын кеше ғана басқа жерде тұрған еді деп ой туғызады. Құрбысы оған күлкімен қарап, үйді ары қарай көре бастайды. Sally өзінің аты жазылған дуалға жақындап, неге менің есім мұнда тұр деп ойға кетеді. Қанша жыл бұрын тасталып кеткен үйге қоңырау шалып, бір адам келеді. Екеуі қорқса да, тонаушы болса, есікті ұрмайтын еді деп, есікті ақыры ашады. Есіктің арғы бетінен бір еркек шығады. Екеуінің көздерінде бірін-бірі көруді күтпегендей таңғалған сезімін байқаймыз. Мені қалай таптыңыз дегенде, әлгі еркек маған дәл осы күні, дәл осы сағатта мына хатты Sally Sparrow-ға алып келші деген өтінішпен келуім бар деп жауап қайтарады. Еркек дәл сол өзі іздеген қыз екендігіне сенімді болу үшін оның жеке куәлігін көріп алып, көзге ескі көрінетін хатты табыстайды. Осы мезетте тығылып тұрған құрбысы бір нәрсе байқап қалады. Періште бір көргені бетін жауып жылап тұрса, ал келесі мезетте бетін ашып тұрған күйін көреміз. Құрбысы оны әлі көрмеді. Періште бетін тағы қаттырақ ашыңқырады. Одан кейін қолын созыңқырап тұр. Қыз сонда да әлі байқамайды. Еркектен Sally бұл хат кімнен дегенде Catherine Bainwright есімін естиді. Еркек бір нәрсені айтуды ұмытып кетіпті. Үйленбей тұрып, хат берген қыздың есімі Kathy Nightingale болған екен. Бұл оның құрбысының есімі. Бұл сөздерді әзілдеп қалып, құрбысын шақырмақ болғанда, Kathy ауыл сияқты бір жерден тап бола шығады. Kathy бейтаныс адамнан мен осы жаңа ғана Лондонда едім. Қазір қайдамын дегенде ол хал деген сөзді естиді. Ал газетке қараса 1920 жыл екенін көреді. Ол шок болады. Ал арғы жақта еркек мен әжем Kathy Nightingale-ге сөз берген едім. Ол 20 жыл бұрын қайтыс болды деп шығады. Не болып жатқанын түсінбей, хатты ашып қараса, одан құрбысына қатты ұқсас әйел фотоларын көріп, бәлкім туысы болар деп сұраса, жоқ, бұл Kathy деп жауап береді. Ол шынымен де өткен шаққа ауысып кеткеніне сенгісі келмей, екінші қабатқа көтерілсе, ол жақтан тек жылап жатқан періштелер мүсінін көреді. Олар үйді қаптап кеткендей болып көрінеді. Ал біреуі кілт ұстап тұр екен. Қыз алмақшы болғанда артынан көзі ашық, көздері қорқынышты періште тұрғанын көреміз. Мүсін қызға жақындап үлгере алмайды. Өйткені қыз үйден шығып кеткен еркектің артынан жүгіріп кетеді. Қыз үйден шығып кеткенде айнада періштелердің мүсіні тұрғанын көреміз. Кейінірек қыз хатты толық оқып 1920 жылы Кеттіге жолыққан еркек оның болашақ күйеуі болғанын білеміз. Бақты өмір сүргенін айтады. Одан соң Sally құрбысының қабіріне барады. Ол жақта да періштелер мүсіні бар екенін байқаймыз. Құрбысының інісінің магазиніне барлық жайтты айту үшін келгенде, тывыдан тағы да әлгі еркекті көреді. Сол мезетте құрбысының інісі келеді. Sally әпшең уақытша басқа жаққа кетіп қалды. және де сені қатты жақсы көреді деп жауап береді. Ларриден ТВ-дағы еркек жайлы сұрағанда, оны Пасхалка деп жауап береді. Яғни, кинолардағы қосымша ақпараттар. Ол бұл еркек 17 әртүрлі кинода бар екендігін айтады. Тіпті кино жасаушылар да оның қайдан шыққанын білмейді екен. Қыз ТВ-дағы еркек айтқандарын комментировать еткенде, еркек тікелей эфирде отқандай оған жауап қатып отырады. Қыз есінен адасым деп 17 киноның аттарын алып магазиннен шығып кетеді. Кімге барарын білмей, полиция штабына барып жайтты айтады. Періштелер қызды аңдып жүргендей, қыз оларды ол жерден де көреді. Кенеттен көзін ашып жұмса, олар жоқ болып кетеді. Қызға полиция детективі келіп, оны машиналар толы жерге алып келіп, бұның барлығы тасталып кеткен үйге барғандардың машинасы, ал олардың қожайындары белгісіз жайттармен жоғалып кеткен дейді. Солардың арасынан ескі полицей будкасын көріп қалады. Сол арада инспектор Билли қызға қырындай бастап номерін алып қалады. Бірақ баланың қуанышы тез мұңға ауысады. Себебі ол жерде періштелер мүсіні пайда болады. Оларды тексеріп, шынайы мүсін екеніне күмән қалмайды. Өкінішке орай, оларға қарап тұрып, инспектор көзін жұмып қояды. Полициядан шығып бара жатып, қыздың есіне тауып алған кілті түсіп, жаңағы будкаға салып көргісі келеді. Келсе ешкім болмайды. Ал инспектор өткен шаққа түсіп кетеді. Бұл жолы 1969 жылға. Оны оған тез кезге қалған доктор мен оның серіктес қызы хабарлайды. Оның мұнда тап болуы періштелердің тиіскенінен деп түсіндіреді. Мұнда олар дәл сондай жайтпен түскенін айтады. Доктор Нилтон періштелер олай жасайтын түсіндіріп береді. Олар адамды өткен шаққа жіберіп, қазіргі шақта өмір сүре алмай қалған уақытын өздері жұтып қояды. Доктор инспекторге Саллиге хат беруін керек деп айтады. Өкінішке орай, оған көп уақыт кетеді деп айтады. Осыдан кейін қазіргі шақта Саллиге Билли Конроу шалып, жолығуға шақырады. Қыз барып, көрпеде сырғау халде жатқан қария кім екенін бірден аңғарады. Еркек оянып, қызбен жылы сөйлесіп, 1969 жылғы еркек саған 17 фильм тізіміне қара деген ақпарат айтуымды айтты дейді. Ал кинолардағы пасхалкаларды мен жасағам деп айтады. Билли осы күні өлетінін айтады. Доктор оған қызды өлетін күніңде жолықтырасың деп айтқан екен. Қыз қария дүниеден өткенше қасында болады. Одан кейін тізімдегі 17 фильм өзінің үйіндегі фильмдерге сәйкес келетінін түсініп, Ларри Мемберге Wester Drumlinsке барып, оларды көреді. Видео жолдау шынымен де қызға арналыпты. Ал доктордың паузаға қойып сөйлеуі де кездейсоқтық емес. Ларри сол мезетте Саллидің репликасын жазып отырады. Және де доктор дәл сол жазбаға икемденіп, жауап беріп отыр екен. Сондықтан да шынайы әңгіме сияқты болып көрінеді. Ол өзінің уақыт саяхатшысы екенін түсіндіреді. Бірақ оның полиция будкасы тәрізді уақыт машинасын мүсін періштелер ұрлап, өзін болса 1969 жылға тастап кеткен екен. Сондықтан көмек алу үшін уақыт машинасын табуды өтінеді. Доктор жылаушы періштелер оларға ешкім қарамаса ғана қозғала алатындығын айтады. Қараса, қарапай мүсін халінде қала береді. Ал оларды толық тоқтату үшін періштелер бір-біріне қарау керек дейді. Періштелер өте тез қозғалғандықтан доктор Саллиге олардан көзіңді алма, көзіңді ешқашан ашып жұмба деп айтады. Ларри мен Салли бір-біріне періштеге қарап отыр деп айтқанмен, Ларри назарын басқа жаққа аударып қалғанда мүсіндер қимылдарын бастап қойғанын көреміз. Балаға көзіңді жұмба, қазір доктордың будкасын іздеп келемін деп кетеді. Олардың қыздың артынан еруі өткен жолы олардан кілтті алып қойғандықтан екенін аңғарады. Ларри шыдай алмай артына бір қарағанда періште дәл алдында тұрады. Қыз екеуі қашып жер төбелеске түседі. Ол жерде беттерін жауып үш мүсін доктордың будкасын қоршап алыпты. Олар ақырын қыз бен бала көздерін жұмған сәтті қолданып жақындай береді. Мүсіндер жағдайды одан сайын қиындатып, лампаны өшіргілері келеді. Өшіп жанып тұрған лампа сәулесін қолданып, оларға жылдам жақындай түседі. Қыз бен жігіт кілтті зорға салып, ақыры будкаға кіреді. Будканың ішін көріп, шынымен де саяхат машинасы екеніне көзіміз жетеді. Доктордың голографиялық жазбасы DVD-ді панельге салуды бұйырады. Қыз айтқан жасаған соң саяхат машинасы жоғала бастайды. Ал мүсіндер будканы сыртынан қозғалда бастайды. Ақыры оларда ішке кіріп алып, Салли мен Ларриді қоршап алады. Бірақ доктор оларды тұзаққа түсіріп, будка жолған сәтте періштелер бір-біріне қарама-қарсы тұрып қалады. Осылайша бір-бірін көріп, мәңгіге қатып қалады. Қыз доктор бұның барлығын қалай білді деп тынықпай сол оқиғаны зерттей береді. Бір күні магазинде отқанда садақтары бар доктор мен оның серіктесі өтіп бара жатқанын көріп қалады. Докторға шығып жайтты сұрастыра бастағанда, ол еш нәрсені білмейтін болып шығады. Қыз барлығын сол жерде түсінеді. Докторға барлық мәліметті берген өзі болып шығады. Ал доктор уақытпен саяхаттаушы болғандықтан бұл оқиға оған енді, яғни болашақта болады.